Ал барша таза асырайтын қазақтың азаматтарына үлкен бір жаңалықты бір әңгіме. Мынау Алматы облысы Ақсу ауданындағы көктем айында табылған күшік. Бұл табылған күшік, бұл жай простой күшік емес. Бұл күшік аң аулап жүріп су жағасында табылған, іннен табылған күшік. Бұл қазіргі сәттерде болған 3 ай болды. Бұл күшік сарала қаздың ұясынан шыққан бір айлық кезінде табылған күшік. Әкелген кезде бір айлық кішкентай күшік еді. Жабайы, адамға ұстатпайды. Адамға ұстатпайды, тістеп, тамақ ішпей, тамаққа үйретіп жаңағындай. Бұны таза шекет жегізіп, әлі қазір мынау бұл итке қарасаңыздар 3 ай болды. 3 ай болды. Әлі мынау қасқыр сияқты адамға үйрену деген үйрену жоқ. Барша мынау қазақтарға айтатын, мынау қазақтың жаңағы мынау ит ұстайтын азаматтар бар, ақылдарыңызды білсеңіздер, осы видеоның аяғында номерімді айтам. Сол номерге хабарласып бар ақылдарыңызды айтсаңыз. Мынау ауылымызда мынау қамап ұстап едік. Босаса болды мынау. Ауылдың жаңағы мынау кішігірім өзі сияқты күшіктерді өлтіріп, мынау қарасаңыз қасқыр сияқты. Көрдіңіз ба? Адамға үйренбеген мынау. Күнде тамақ береміз, күнде тамақ береміз. Соның өзін адамға үйренбейді. Мынау мысықтан мысық қоймайды. Өзіндегі ішінде күшіктер болса, күшіктерді талап жеп. Мынау баса қазақ атқамінер азаматтарға айтарым. Осыны білсеңіздер, осыны естулеріңіз болса, бұрынғы мынау аңыз бар еді ғой, сарала қаздан шыққан күшік деген. Сол мына сарала қаздан шыққан күшік, егер сол рас болса, осы мен жаңағы берген номеріммен хабарласып, бар ақылдарыңыз болса айтсаңыз жөн еді. Телефон номерім 8747 224 7031 деген. Есімім Дархан деген азамат. Осыған хабарласаңыздар, бар ақылдарыңызды айтыңыздар маған.